Қарағандыда жеке тұрғын үйде газ балоны жарылып, 70 жастағы қария мерт болды. Оның жұбайы мен 8 жастағы немересі ауыр жағдайда ауруханаға жеткізілді. Газ балоны кенеттен жарылған оқиға болған кезде үйде 3-ші сынып оқитын бала мен ата-әжесі болған. Отбасындағы қалған балалар мектепке ата-анасы жұмысқа кеткен. Елу литрлік газ балоны кенет жарылып, үйдің ағаш шатыры мен қабырғалары жанған. Өрттің аумағы 70 шаршы метр. Сыртқы қабырғалары қираған. Өрттің себебі анықталып жатыр.